Армардақты көрермендер, эфирде Маслихат Лайф бағдарламасы, студияда Салтанат Оңғар. Біз Маслихат Лайф бағдарламасында халық жағдайы. Біздің депутаттар тарапынан осы халықтың жағдайы үшін қандай шаруалар жасалынып жатыр, осы жөнде әңгіме қозғаймыз. Бүгін бізде қонақта Амангелді Шайхоллаұлы Нұғманов, облыстық Маслихат хатшысы, және де Әсел Қуанышбек қызы Шункеева, облыстық Маслихат депутаты. Қош көрдік. Саламатсыздар ма, құрметті көрермен. Амангел Шайхоллаұлы, үлкен 11 тамызда облыстық Маслихаттың 4-ші кезекті сессиясы болып өтті. Онда облыс әкімінің өзіне жүктелген функциялар мен міндеттерді орындауы туралы есебі негізгі мәселе болып қаралды. Осы тұрғыда депутаттық корпус жалпы жергілікті атқарушы органдардың жұмысын қалай бағалады, не деді, не айтылды, осы жөнінде айтып берсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Шынында да 11 тамызда облыс мәслихатының 4-ші кезекті сессиясында үлкен мәселенің бірі қаралды деп айтуға тікелей оған мазмұны келеді. Неге десеңіз, облыс әкімінің мәслихат депутаттарының алдындағы есебі талқыланды. Енді бұл есеп жылында бір рет қоғамдық кеңес алдында облыс әкімі есеп береді. Және мәслихат хатшысының қосалқы есебі беріледі, ал енді мына жерде облыс әкімінің өзі атқарылған міндеттерін атқаруға берілген міндеттермен бірге істелінген заттардың бәрін 20-шы жылы және 21-шы жылдың осы 7-8 айлығында істелініп жатқан бірталай шаруаның басын қамтитын мәселелерді көтеріп өтті. Енді біріншіден қалай қабылдады деген сұрақ қойып отырсыз ғой. Қабылдағанда барлық істелінген мәселелердің бәрі жан жақты талқыланды. Оның ішінде 13 негізгі бағыттан тұратын үлкен мәселелердің түбегей шешілімдері талқыланды. Оның ішінде бұрынғыдай жаңаға атқарып, айтып, біздер осыны істеп жатырмыз, оны істейміз, мен жері жақсы болып жатыр, жаман сөздерін жасырып, жақсысын асырып, сондай айтатындай есеп болған жоқ. Бұл жерде жақсылығы да айтылды, оның ішінде істелінбей жатқан қиын нәрселері, оны қалай шешу керек жолдары, оны халықтың құлағына жеткізіп, осындай заттар істей алмай жатырмыз деген мойындаулар да айтылып өтті. Демек, бұрынғы ауруын бүгіп қалудан біз кетіп бара жатырмыз. Одан кетіп бара жатып толық айтуға болады. Қазір кезде қандай сала есеп бермесін, мемлекеттік сала болсын, болмаса мына бизнес тарапындағы салалар болсын, олар да қазір жасырмайды. Олар да бәрін айтып отырады. Енді мемлекеттік саланың қорытындылайтын осы атқарушы билік қой, атқарушы билік жан жақты қабылдайды, жан жақты қорытындылайды. Ол кеше 13 бағыттан тұратын деп айттық қой, оның бірінші денсаулық сақтауын жалпы талқылап өтті, әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерін айтып өтті, индустриялық даму жағдайын айтып өтті, облысымыздың шағын және орта бизнесті дамыту жағдайын, агроөнеркәсіп кешендерін қалай дамыту жұмыстары жүріп жатқан, автомобиль жолдары халқымыздың аузында жүретін күнделікті проблемалық жағдайлар, сумен жабдықтау, газбен жабдықтау, тұрғын үймен қамтамасыз етілу, әлеуметтік көмек, білім беру мәселесі, спортты шаралар дамыту, өтініштерді қарау және азаматтарды қабылдау мәселесі де бірде бір деңгейде жолға қойылды деп айтуға болады. Неге десеңіз, мына өтініштерді қарау және азаматтарды қабылдау мәселесі бұл қазіргі кезде түйткіл мәселелердің бірі болып отыр. Неге десеңіз, 1-ші шілдеден бастап 2021 жылы үлкен заң Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процестер туралы кодекс күшіне енді. Неге десеңіз, ол жерде жалпы әрбір атқаратын жұмыстары, ол атқарушы билік болсын, ол басқа бір жүйе болсын мемлекеттік, олардың қашан қалай қабылдау керек екен халықты, олардың азаматтардың қабылдаған кезде қойылған сауалнамаларды қалай шешілу керек екен, қай күннің ішінде қандай құжат толтырылу керек екен, бәрі анық жазылған, соның бәрін қазір ол да қолға алынып отыр.
тек қана облыс әкімінің жанынан емес, ол басқа облыс әкімінің құрайтын атқарушы органдар ішіндегі мемлекеттік органдар көп. Олардың бәріне де сол тәртіп жариялап, соны қадағалауға кірісілді қазір. Демек, кеше өлдеп қалған сала, немесе бір қарқынды алдыға жылжып кеткен сала деп бір-бірден айта аласыз ба? Енді бір-бірден айтқан кезде, қазір арғарай жылжып кеткен сала дегенде, өзінің ретін тауып, жұмыс жүріп атқан салаларды айтуға болады. Ол мысалға агроөнеркәсіп кешендерін дамыту бойынша Ақтөбе облысы бірде-бір субсидия мәселесін, басқа да мәселелерді былтырғы жылдан бастап, мысалға мал азығын жинаудағы субсидияларды Ақтөбе облысы бірінші бастады. Республиканың ішінде ол республика тарапынан ол жер қамтамасыз етілмеді, облыстық бюджет тарапынан қаралып, екі облыс, біреуі Ақтөбе облысы болса, біреуі қателеспесем Қызылорда облысы деп ойлаймын. Екі облыс былтырдан бастап қамтылды, биыл сол үрдісі әрі қарай жалғасты. Басқа да талаптар қойыла бастады. Бірінші шөп мәселесін шешіп субсидиялау болса, қазір жем мәселесі, басқа да су, құдық қазып беру мәселелер қойылып жатыр, талаптар көбейіп жатыр. Неге десеңіз, халыққа барынша жақсылық істесең, әрі қарай жақсылығын жаңартқысы келеді, дамытқысы келеді. Ол халықтың өндеде несі жоқ, кемшілігі жоқ халықтан. Халық жақсы тұруға тырмысады, бәріміз де соған тырысуымыз керек. Ал енді біздер қолымыздан келген шаруаны шешіп береміз деп айтуымыз керек, келмейтін шаруаларды мына жер биылдыққа шешілмейді, яғни келесі жыл шешілмейді, ал екінші, үшінші жылдары осыған көзқарасымыз дұрыс, қаражат көздерін қарап отырмыз деп шын халықпен айту керек, жасырмай. Ауруын жасырған өледі дейді. Ешқашан да жасырмауымыз керек, тік айтса халық түсінеді, халық бәрін түсінеді. Халықпен біз араласуымыз өте не болып тұр да, байланысымыз қиындап. Сирек болып тұр байланысымыз. Халықтың арасына жүріп көп байланысса, халық оның бәрін түсініп отыр. Қолдайды, түсінеді. Сондықтан да біздер атқарылып жатқан шараларды барлық облыс депутаттары кеше талқылап, сұрақтарын қойып, кейіннен бұрындай істелініп отыр екен, жақсы рахмет емес, неге мына жерді неге тағы көтермейсіз, мына жердің мәселесі бар ғой деген жүректен шыққан сұрақтар болды. Оған тиісті түрде жауаптар да берілді. Сондықтан да қанағаттанарлық нәрсе табылғаннан кейін бірауыздан қабылданды облыс әкімінің есебі. Амангелді Шайхоллаұлы, осы жерде медицина саласы бойынша бір-екі ауыз сөз айта кетсеңіз, жетіспейтін не бар және де оған не жасалынады, не беріледі? Медицина саласы бойынша қазір енді жаңағы аппараттар, әртүрлі кислород, оның үстіне рентген аппараттары бар, басқа КТ деген үлкен-үлкен қымбат-қымбат аппараттар бұл облысымыздың деңгейінде барынша жеткілікті болуы тиіс. Ол кешегі пандемия мәселесі көрсетті ғой енді. Біз қай жеріміз жетісті, қай жеріміз жетпей тұрған жерін содан бастап, былтырдан бастап қамдана бастады. Бірақ енді ол қамдану жағына қаражаттың көзі табылып, бүкіл күшімізді соған салдық. Облыс әкімі бұл деңгейде күнімен түнімен жұмыстар атқарылды. Мен былтырдан бастап білем, үйге бармай сонда қонып жұмыс істеген кездеріміз болды облыс әкімшілігінің ғимаратында. Қаражаттың тетіктерін тауып, арнайы атқарылған инфекциялық больницалардың өздерінің құралдарын жабдықтады. Бірінші, екінші, мына поликлиникаға келіп, тіке больницаға бармай, поликлиникаға келіп, өздерінің рентген аппараттарына түсіп, тиісті анализдерін тапсырып, сосын барып больницаға жату керек пе, керек емес пе, маңызды шешімін қабылдайтындай жағдайға жеткізді облыс деңгейінде. Олай ол жағдайға жетсек тіптен керемет болар еді, себебі осы күнге дейінгі белең алып келе жатқан жағдай, рентгенге түсу керек пе, УЗИ-ға түсу керек пе, міндетті түрде қолдарына жолдаманы беріп, облыс орталығына жіберіледі. Облыс орталығына жіберіледі. Дұрыс айтасыз. Сол облыс орталығына келген кезде біз облыстың орталығымыз дайын болса жақсы болар еді. Ол былтырғы кезде біз соған дайын емес кейбір заттар жетпейтін кейбір құралдар соны көрсетті. Бірақ осы кішкене мерзім бір жылдың ішінде сол құралдардың барынша жабдықтап, әлі де жетпей жатқан құралдар бар негізінде. Но барынша жабдықталды деп айтуға болады. Қазір тек қана облыс орталығы емес, ауданғы деңгейде, аудан орталықтарында сол құралдармен жабдықтауға көшілді. Бірталай ауданның 70%-ында қазір сол құралдармен қамтамасыз етілді деп айтуға болады. Бұл қытымыр жағдай шыңдай түсті дейсіз ғой. Шыңдай түсті. Бұл рентген аппараттар бар. Қазір облыстық орталыққа ататұры жүгіруге себеп жоқ деген сеңіз, аудан көлемінде ондай мәселелер қазір кеңінен.
қолдау тауып жатыр. Ел жағдайы жасалынса, әрине, дұрыс айтасыз. Елден тек ризашылық алатынымыз сөзсіз. Сөзсіз, оны халықтың деңгейіне жеткізуіміз керек, оны халықтың ортасына салып айтуымыз керек, істелініп жатқан мәселелер көп, оны халықтың құлағына жеткізсек, халық оны түсініп бағалайтыны белгілі бәрімізге де. Асель Қуанышбекқызы, сізге мынадай бір сұрақ жолдағым келіп отыр. Біздің өңірде жаңа Амангелді Шайхолалы айтылып кетті, қандай мәселелер қозғалғандығын, шағын және орта бизнесті дамыту бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, неге қол жеткіздік, неге бағыт алып отырмыз осы жөнінде. Ағымдағы жылдың басынан бастап шағын орта бизнесті дамыту үшін шамамен 14 миллиардтай ақша бөлініп отыр. Былтырғы жылмен салыстырғанда бұл екі есе артық болып тұр. Өйткені пандемия басталғаннан бері экономиканың былтырлары біз егерде приоритет тек қана секторлерде субсидиялауға ақша бөлінетін болса, қазіргі уақытта бүкіл экономиканың салаларына бөлініп отыр бұл ақша. Сондықтан деген қазіргі кезеңде бизнеспен айналысатын кәсіпкерлер үшін өте жақсы жағдай деп ойлаймын. Егер де былтыр 7-де 8 миллиард болса, бұл 13-де 7 миллиард болып тұр. Бұл шамамен 3000 шағын орта бизнес субъектілерінің қолдау үшін жаңа қаражат. Егер де бағдарламалар бойынша айтатын болсақ, бизнес жол картасы 2025 аясында ол 1500 проект былтырлары деген тек қана 153 проект болатын, яғни 10 есе асып тұр саны. Жылдың аяғына шейін 2200 проектке шейін жеткізетін жаңа мақсат бар. Және де қарапайым заттар экономикасы деген бізде бағдарлама бар, өте жақсы, 6%-бен ақша қаражат беріледі. Бірақ бұл бағдарламаның ішінде экономиканың приоритеті саласы болу керек. Бұл міндетті түрде. Ол бағдарлама басталғаннан бері шамамен 32 миллиард теңге қаражат бөлінді шағын орта бизнесіне. Тағы да бір көрсеткішті көрсететін жаңа еңбек бағдарламасы. Еңбек бағдарламасы бойынша жылдың аяғына шейін 1000-ға жуық жоба қолданайын деп отыр. Қазіргі уақытта 258 жоба. Егер де сомамен айтатын болсақ, ол 1.4 миллиард ақша. Бұл шағын орта бизнес жөніндегі мәселе. Тағы да біз білеміз, яғни экономиканың жаңа дамуы ол ірі бизнеске де ірі бизнес мықты ықпал тигізеді. Осы бизнес жол картасының аясында былтырдан бері, сол пандемия басталғаннан бері ірі бизнес субъектілерінде қолданады. Бірақ та ол деген жаңағы экономиканың приоритеті саласы болу керек. Яғни ол өндіріс, қызмет көрсету дегендей, оның алдында тіпті болмайтын. Онан кейін тағы да айта кететін мәселе, саудагерлер үшін, яғни торговля дейміз ғой, біз экономика саласына 100 миллионға шейін жаңағы ақша алуға болады. Бұрын мұндай бөлшек саудаға сол 100 миллиондай ақша алуға болады. Яғни бұл қаражаттың вознаграждение, яғни пайызы 6% болады кәсіпкер үшін, банк үшін 14% болады, 8%-ын даму қоры арқылы жаңағы субсидияланып тұрады. Бұл өте кәсіпкерлерге өте жақсы қомақты көмек деп санаймын. Осы тұрғыда индустриялық даму жөнінде де бір-екі ауыз сөз айта кетсеңіз. Енді біз білетіндей, индустриялық даму ең экономиканың негізгі үлесін біздің облысымызда өнеркәсіп құрайды, ол 40% шамамен. Ең бастысы сол жаңағы өндірістің жалпы көлемі биыл 997 миллиардқа дейін өсті. Егер де былтыр ол 789 миллиард болатын болса, яғни өсімі шамамен 8.2% болып отыр. Ең басты айтып кететін мәселе инвестицияларда биыл өсті. Биылғы 21-ші жылдың аясында жалпы инвестициялар 800 миллиардқа шейін құрайды деп көзделуде. Жылдың басынан дейтай 300 миллионға шейін жобалар іске асырылды. Ол облысқа қандай серпін береді? Яғни ол 900 жұмыс орнымен қамту мәселесі, және де ол 31 жобаның аясында болатын мәселе. Ең ірі екі проект бар,
итальяндық ене компанияның жаңағы жел электростанциясын салу мәселесі, екінші кезеңі инвестиция сомасы шамамен 32 миллиард болып тұр. Қуаттылығы электростанцияның 48 мегаватт. Және де Қазақстандық мұнай жабдықтары зауыты бар біздің Ақтөбеде, оның ішіндегі жаңағы мобильді бұрғылау қондырғыларын өндіру жобасы саны қаражаты бойынша 3,1 миллиард болып тұр. Жылына 24 қондырғы шығаратын жаңағы цех. Тағы да айтып кететін мәселе, жаңа Мәңгеш Шайхуллычтың ол кісі бұдан қомақтылау информация берер. Бірінші жартышылдықта 8 кәсіпорында цифрландыру мәселесі шешіліп отыр. Ол қаражат бойынша 3,6 миллиард сомасындай. Бұл мәселе қандай ықпал келтіреді? Яғни ең басты өзіндік құнын төмендету үшін, сонан өндік еңбек өнімділігін арттыру үшін, және де жұмыс орында қауіпсіздік мәселесі. Рахмет, Әсел ханым. Цифрландыру деп айтып кеттіңіз, Амангелді Шайхоллаұлы. Әрине, ол өте ыңғайлы, халыққа да тиімді болар еді, бірақ осыған біз облыс бойынша, республика демей қояйын, облыс бойынша біз дайынбыз ба? Рахмет сұрағыңызға. Облыс бойынша дайындық өте зор. Қазір енді бәрін жабдықтап болдық деп айтуға ертерек шығар. Дегенмен де қазіргі таңда бір 40%-дан жоғары 50%-ға жақындап қалды. Цифрлық орталық құрылды. Биыл сол қаңтар айынан бастап құрылып, облыстық әкімшіліктің ғимаратында өте бір осы жаңа талаптарға сай әдемі сондай бір орталық, цифрландыру орталығы құрылды. Сонда ол жерде барлық жүйе бір-біріне синхрондала ма? Қалай? Барлық жүйе бір-біріне синхрондалады, және қалалық тазалықты көргіміз келсе, сол жерден бір кнопканы ғана басып, бүкіл қаланың ішінде болған, бүгін болған, кеше болған, кешегіден қалып бүгінге қалған жұмыстар бар, бәрі көрсетіліп тұрады. Бүгін атқарса, ертеңге не қалып отыр, және оның әрі қарай жұмысын алып кету үшін жаңа вода каналының жұмысы да оған кіріп отыр, су жүйесі қалай болып отыр, яғни жол салу мәселелері қаланың ішінде қандай деңгейде жүріп отыр, қай көшелер қамтылды, қай көшелер қамтылған жоқ, соның бәрін цифрландырып жүйеге салып жатыр қазір. Әрбір басқарманың өзінің бір 2-3 мемлекеттік қызметкері сол орталықта кіріп штаттық режимде жұмысын атқарып жатыр. Әрбір басқармада бір күннің ішінде не істелінді, болмаса ертеңге берілетін тапсырмалар не істелінуі керек, олардың бәрі жүйеге салынып отырады сол орталықта. Бұл керемет жоба екен, алайда бұл қазір енгізіліп жатыр ма, әлде қолданыста ма? Енгізіліп жатыр, кейбір бағыттар қолданысқа енді. Біздер енді 100% оны ендіруге тырысып жатырмыз. Неге десең? Демек, біздің қоқыстарымыз, мусорларымыз күнде қай болады, олар көрініп жүреді. Бәрі көрініп жүреді, және оны тиеп кеткен көліктердің де, олардың қай жерге апарып төккені де, оның бәрі де қадағаланып отырады сол орталық арқылы. Бүкіл облысымызда қанша камера бар, мына құқық қорғау саласының камералары бар, басқа өзіміздің мектептердің айналасындағы камералары бар, үлкен нысаналардың айналасындағы камералардың бәрі осы орталыққа байланысты. Қазір соны жүйелендіріп, әрі қарай бітіріп жатыр соны. Қаланың ішінде болып жатқан мәселенің бәрі толық бақылауға алу үшін. Ол жерде құқық қорғау саласының мамандары да осы орталықта отырады. Бұл қашан қолданысқа енеді түбегейлі? Бұл осы наурыз айында еніп басталды. Одан кейін 2-3 министрліктен келіп, кісілер келіп қарап өтті. Президент әкімшілігінен келіп, кісілер қарап өтті. Үлкен бағасын өздерінің берді. Қазіргі кезде әрі қарай даму үстінде, керемет дамып келе жатыр деп айтуға болады. Неге десеңіз, тиісті мамандарды сол жерге алып жүйелеп жатырмыз қазір. Оған құқық қорғау, дәрігерлер, санэпидстанция, жаңағы спорт жүйесі болсын, барлық жүйе облысымызды қамтитын. Жаңа айтып отырмыз ғой, облыс әкімі 13 бағыттан тұратын есебін берді. 13 бағыттан тұратын жүйе сол жерде бірге отырып жұмыстарын реттелуге кірісіп жатыр. Бұндай жобалар енді жүзеге асырылып, қолданысқа түбегейлі берілген жағдайда әрине бұл біздің облысымызға өте жұмысымыз әрі қарай жеңілдейді, беталысы өте жеңілдейді, бұл сөзсіз, және келесі күнге не қандай нұсқау беру керек екені көз алдымызға келіп тұрады. Өзі айтып отырады, цифрлық бағдарламаның өзі айтып отырады. Ертең мынандай мәселелер шешілсе, мына жердің жолы ашылады деген сияқты. Неге десеңіз, бұл жерге тек қана қала емес, аудан емес, ауылдық округтердің бәрін кіргізгіміз келіп отыр.
осы жүйеге кіргізіп, ауылдық деңгейде жаңа айтамыз ғой. Ауылға әкім бармаса, ешқандай қозғалыс болмайды. Әкім баратқан кезде жолын тазартып қояды деп сөйлеп халықтың арасында әңгіме болып қой. Мына жерде әкім бармай-ақта өзі экраннан көріп отырады. Сол кезде жұмыс істемей көрсін енді көрейік сол кезде. Бұл үшін біз ауылдық жерлерді ғаламтормен, ғаламтор желісімен бәрін қамтуымыз керек. Қамтуымыз керек. Қазір ол мәселе олда жүріп жатыр. Ол енді республика тарапынан қойылған ең үлкен талап. Президенттің өзі қадағалап отыр. Ол жүйелі дамытуымыз керек бізден. Амангель Шайхуллаұлы, үлгергенімізше мына бір сұрақты қойғым келеді. Осы жылы 30 маусымда Қазақстан Республикасының президенті Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне аудандық, қалалық және ауылдық билік деңгейлерінің дербестігі мен жауапкершілігін кеңейту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Осыған байланысты жергілікті өкілетті органдарға қатысты қандай өзгерістер бар? Рахмет сұрағыңызға. Бұл да өте маңызды сұрақ. Бұл көбіне халықтың деңгейіне жеткізілу керек сұрақтардың жауабы деп айтуға болады. Енді аталған заң жобасы бұл өзіміздің президентіміздің жыл сайынғы халқымызға жолдайтын жолдауының 74-ші тармағы ретінде күшіне еніп отыр. 30-ші маусымда қол қойылғанымен 12-ші шілдеде нағыз іске енді. Бұның ішінде бірінші айтып өту керек, енді ең үлкен өзгерістер мәслихат сессиясының төрағасы лауазымы қысқартылды. Ал оның сессияны жүргізу, күн тәртібін қалыптастыру, сессияға жауап және мүдделі тұлғаларын шақыру, хаттама жасау және регламенттерін сақтауын қадағалау қамтамасыз ету жөніндегі өкілеттілік мәслихат хатшысына берілді. Өзіне мәслихат хатшысы қазір бір ауыздан жүргізеді. Біздер бұрын енді әр сессияның аяғында келесі сессияның төрағасын тағайындап, болмаса төрайымын тағайындап дауыс беретін едік. Қазір оның бәрі мәслихат хатшысының мойнына ілінді. Үлкен жауапшылық қызмет болып. Бұдан басқа заңның енді 21-ші бабы және 2-ші тармақтарынан толықтырылды. Оған сәйкес мәслихат депутаты мәслихат сессиясының жалпы отырысында немесе мәслихат органдарының отырыстарында дәлелді себептермен қатарынан 2 және одан да көбірек болмаған жағдайда мәслихат хатшысына саяси партияның тиісті филиалының басшы органына хабарлама хатын жіберуге құқы берілді. Сондықтан да біздер қазір айтып отырмыз ғой, әрбір депутат 2 және одан да көп рет тұрақты комиссиясында болмаса сессия жұмыстарына қатыспаса, бұл әр жағынан дәлелді себептерін көрсете алмайтын болса, біздер әр қарай қай партиядан қай тізіммен келіп тіркелген партияға соның бірінші басшысына хаттама жіберуіміз тиістіміз. Ол жібереді, жібергісі келсе жібереді емес, жіберуге міндетті. Ал жібердіңіздер, қандай шешімдер шығарылуы мүмкін? Қандай шешім болғанда, қазір енді біздердің бәріміз праймериз арқылы тағайындалдық. Партияның ішіндегі үздіктері деп бірінші қатарда тағайындалып отырмыз. Ал біздің артымыздан осындай тағайындауға лайық деген резервтер тағы да оларда бекітілді. Істейтін адамдардың өзінің ыңғай дербестілігіне, өзінің белсенділігін білдіру үшін олар осы қатарда жүріп, бәріне қатысып, тапсырылған тапсырмалар болса, ол заңда жазылған, ол біреудің шығарған тапсырмалар емес. Заңда жазылғаннан кейін елімізге ол бірдей пайдаланатын болғаннан кейін еліміздің бүкіл аймағында оны атқару орындау міндетті келіп жүктеледі. Сондықтан да оны партия өзін сайлаған, өзін тізбеге салып, мәслихатқа жіберген партия өзінің шешімін қабылдайды. Қабылдаған шешімдерін оның мәслихат тарапынан барлық депутаттарға артынан жария етеді. Енді ол қазір біздің деңгейімізде болып жатқан нәрсе емес, дегенменде осы 12-ші шілдеден бастап күшіне енген заң. Әрі қарай жүре бара түзелер деп көрерміз. Амангель Шайхуллаұлы, мәселе нетілмес. Соңғы сұрақ, мәслихат депутатының қызметі қалай бағаланады және оларды бағалаудың қандай өлшемдері бар? Мәслихат депутатының қызметтері арнайы қазір біздің Нұр Отан партиясы орталық аппараты бірінші болып республика деңгейінде орталық бюросында KPI белсенділігі түріндегі құжатты қабылдады және ол бүкіл партия мүшелеріне таралатын жариялады. Ал енді сол KPI-ді депутаттардың
енді қабылдауы көбі Нұротан партиясының мүшелері болғандықтан ол маслихаттарға қабылдауға ұсыным ретінде жеткізіп отыр. Барлық 17 өңірге. Ал бізде көзқарас қандай? Бізде көзқарасымыз қазір енді депутаттың арасында бірінші түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Осы KPI белсенділік нәтижесін біздер маслихаттың деңгейінде қабылдаймыз. Әркімнің белсенділігінің артуға бұл үлкен бір көмек ретінде пайдалануға тиістіміз. Біз халықтың деңгейінен, халықтың өздерінің ұсынымымен тағайындалған депутаттарымыз, халық қалаулыларымыз, сондықтан да біз бірінші осы KPI-ді қабылдап, біздер осындай жол көрсетуіміз керек. Бұны тек қана мемлекеттік мекемелер емес, бұны әрбір банк саласы болсын, ашықтық нелер қоғамдар болсын, даже профсоюз организацияларды қабылдап отыр бір-біріне KPI мәселесін. Ол жаңағы туалар емес, ауалар емес, ИП-лар да қабылдап отыр. Неге десеңіз, оның әрбір адам қазір жекеше тұрғыда өзінің жұмысының адал және белсенді қызметкерлер болғанын қалайды. Сондықтан да біздер ол мәселені KPI мәселесін жолымызға қойдық алға. Кеше осы төртінші сессияда ұсынылды, дегенмен де бір-екі депутаттардың сұрауы бойынша тағы келесі сессияның қарауына қалдырайық, неге десеңіз толықтырулар енгізу керек сияқты деген көңілдерін білдірді, ұсынымдарын істеді, оны біздер қабылдадық, енді келесі сессияда бұйырса осы депутаттардың қызметін қалай бағаланатын түрінде KPI қабылдауымыз міндетті деп ойлаймыз. Рахмет, Амангел Чайхолаулы, Әсел Қуанышбекқызы. Бұл KPI мәселесі біздің халықтың құлағына да жағымды ақпарат болуы мүмкін. Себебі ел қалаулысы елге қызмет етем деп келді ма, оның өлшемі қандай, не істеу керек деген сұраққа біз жауап бере білуіміз керек. Сіздерге жұмыстарыңызда тек жеміс тілеймін. Ал құрметті көрермендер, осымен Масихат Лайф бағдарламасы өзінің мәресіне жетті. Тек ел тыныштықта жақсы жаңалықтармен жүздесе берейік. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.